Қайтып келген қыз жаман ба, жақсы ма? Бүгін осы сұраққа бірге жауап іздеп көрейік. Есенсіз бе көрермен, Жетісу арнасының тікелей эфирінде сыралғы хабары. Бүгінгі тақырыбымыз «Қайтып келген қыз» деп аталады. Егер айтар ой пікірлеріңіз болса, хабарласыңыздар. Біздің байланыс нөміріміз 4017-57, ал қала коды 872-82 екенін естеріңізге саламыз. Ендеше мен өздеріңізді бүгінгі студияның қонақтарымен таныстыра өтейін. Еңбек ардагері, зейнеткер, ұстаз Ханшайым Сыдық қызы және психолог Айгерім Сайран қызы. Студиямызға қош келдіңіздер. Енді айтыңыздаршы, жалпы қайтып келген қыз жаман ба, жақсы ма? Ханшайым апа, өзіңізден бастасақ. Қазақ халқының тарихынан ежелден қайтып келген қыз жаман деп мақал мәтелге айналдырып жіберген себебі, қыздар өзінің барған жерінен қайтадан өзінің атанасына қайтып келмесе екен, сол барған жеріне тастай батып, судай сың деп бата бергеніміздей болса екен деп тілеген. Егер тұрмысқа шыққан қызы сол барған жерінің атанасымен сиыс алмай, не жолдасы жағынан қысымшылық көріп, тағы басқан әртүрлі себеп салдарына отбасына өзінің атанасына қайтып келу өте ұят саналған. Әрі бұл тәрбиесіздіктің белгісі, анасының дұрыс тәрбие бермегендігінен, қыз кезінде іштеңі ойына сіңірмеген, ақылына ақыл қосып үйретпеген деген атанасына да үлкен сын болған. Сондықтан қыздар барған жеріне қиындықтар болмай тұрмайды, қиындықтың бәріне шыдап, сол елге сіңуге, сол отбасының өз отбасындай болып, сіңісіп кетіп еңбек етуге тырысқан, ал балалы болғаның кейін, тіпті сол отбасыменен біте қайнасып, балаларын ата енесі болса бірге тәрбиелеп, атасы енесі ең алғашқы балаларын бауырына салып алған себебі, сол келін мен баланың ата-анаға деген жақындығы арта түсін, жаңағы бауырына салып алған немересі соның бір белгісіндей болып жүрсін. Әрі оларға баласына немересіне деген ата-енесінің махаббаты арта түсін деген мақсатпен жасаған. Рахмет, Ханшайым апа. Дұрыс айтып отырсыз ғой. Енді Айгерім ханымның да ойын білейікші жалпы. Айгерім ханым, айтыңызшы, қайтып келген қыз жаман деген енді мақал бар, иә? Енді осы жөнде жақсы ма, жаман ба деп. Жалпы қайтып келген қыз жаман деп айтып жатқанға қазіргі уақытқа бұл осы мақал сәйкес келмейді негізінен. Өйткені бұрынғы уақыт пен қазіргі уақытты салыстыру бір жағынан өте мүмкін емес жағдай. Мысалы кезінде Бауыржан Момышұлы өзі де айтып кеткен болатын, мысалы кім батыр дегенде қыз бала батыр мен үшін, өйткені өзінің жұртын тастап басқа жұртқа барады, сол жерге сіңіседі деп. Және сонымен қатар қазір мынандай сөз бар, айтылады, қыз қырық жанды дейді, қыз қырық жанды, бәріне шыдау керек дейді. Бірақ та біз сонымен қатар қыз баланың өте нәзік екенін біз естен шығармауымыз керек. Біз қырық жанды екен деп ол барлығына шыдап төзеп беру емес. Егер де қайтып келіп жатса, әрине ол өзінің ата-анасы оны қабылдайды. Және де ол 100% болса да ол жақсы болып кетеді. Айгерім ханым, сөзіңіз аузыңызда. Дәл қазір бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен, тыңдап алайықшы. Саламатсыз ба көрермен, сіз тікелей эфирдесіз. Ассаламу алейкум, жерұйық мекен, жерлік жаннаты Жетісудың тұрғындары, сәлеметсіздер ме? Саламатсыз ба? Осы тақырыпқа байланысты сіздердің еңбек қазақтық тұрақты көрермендеріңіз Бектердің Бек Айбек өз ойын қосып келіп тұр. Жақсы, Айбек, тыңдап отырмыз. Осы тақырып жайлы әрине қайтып келген қыз ол қанша дегенмен өзінің несінен, өзінің ғана емес, ол барлық отбасы әулетінің несінен, өзінің абыройынан айырылады. Бірақ мына пәтерінде мына оң жақта отырған айтқан сөзінің жаны бар, қыз бала нәзік. Сол үшін нәзік болғандықтан қыз баланың еркелігін көтеру керек. Мен өз марқұм атам шаптаурын қайтыс болды айтқан еді осы неге өзінің әпкем үйренген кезде, өзінің туысқан әпкем үйренген кезде барған жеріңе судай батып тастайсың деп. Сол сияқты ең бастысы бізге керек тек сенің сол отбасыңның гүлі болғанын, осы барған жеріңнің басқа түкте керек емес деп айтып өз басасын беріп кеткен. Енді арамызда қасы атам жоқ. Сол сияқты қазақтың ежелден келе жатқан дәстүрі қыз бала әрқашан үйренген соң өз барған әулетінің гүлі болып, нұры болып жүру керек деп ойлаймын.
Көрермен, рахмет хабарласып, ой пікіріңізбен бөлісіп жатқаныңызға. Ардақта ғайын, бізге хабарласыңыздар. Сыралғының бүгінгі тақырыбы қайтып келген қыз деп аталады. Бізің байланыс нөміріміз 40-17-57, ал қала коды 872-82 екенін естеріңізге саламыз. Айгерім ханым, мен де жалпы айтып жатырмыз ғой, я, қыз қырық жанды деп жатырмыз, я, қайтып келген қыз жаман деп жатырмыз. Енді жалпы қазіргі кезде осы қыздың жаңағы нәзік жанды екен, я, қырық ұмытып кеткен сияқтымыз. Я, мен жаңа соны айтқым келген негізі. Разы мен де қазір нәзік жанды екен, ұмытып кеткен, өйткені қазіргі уақытта осы заманға сай теңдік деген бар, мысалы ер адам мен әйел затының бірдей теңдігі деп. Бірақ негізінен сол теңдікті алдыға қойып қойған ер азаматтар, мысалы теңдік дейді, сол барлық жұмыстың барлығын әйел адамның мойнына асырып тастаған. Мысалы айтатын болса, қарапайым мысал ретінде, мысалы дүкеннен қайтқан кезде де қарап отырсаңыздар, бір ер адамды көрмейсіздер, сумкамен пакетпен қайтып бара жатқан, иә. Көбінесе әйел заты, әйел адамы. Әрине сондай күйде жүргеннен кейін бір өзінің бір себебіне қаратай әйел адам толысады. Себепке қаратай толысады, сабырлы болады, шыдайды, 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 сонымен ол толысады. Бір күні толғаннан кейін ол сосын шығады, шыққаннан кейін ол қалай шығады, ол өте қатты шығады. Сондықтан да ол қайтып келген кезде ол сол нәрсе қайталанбаса екен деп қайтып келеді. Қайтып келген кезде отбасына келгеннен кейін бәрібір үмітпен қайтады ғой, иә, сонда үмітпен қайтады, бірақ та көп жағдайда әйел заты өз-өздерін дәлелдеу үшін. Қазіргі таңда мысалы әйел заты екі баламен, бір баламен қайтып келгеннен кейін олар өз өздерін дәлелдейді. Сонда сіздің айтпағыңыз, әйгерім ханым, жалпы қиыншылыққа шыдап жүре бермей, иә, қайтып келсе түк жоқ деп отырсыз ғой сонда, иә? Онда тұрған ештеңе жоқ қой, иә, сонда? Негізінен қайтып келген ол қазір ол қорқынышты нәрсе емес негізі. Қазіргі уақытта ол бір сондай жаңа бетке алып бетке салатын нәрсе емес. Ол сен неге қайтып кел, не үшін қайтып кел деп. Егер де ол әйел заты өзін тұлға ретінде дәлелдеп жатса, және де өзінің күшіне екі баласын, бес баласын асырай алатын болса, неге оған барлығы да отбасы да неге ол көніп жүреді дейсіз ғой, иә? Рахмет әйгерім ханым. Бізге хабарласқан тағы көрерменіміз бар екен. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба, көрермен, сіз тікелей эфирдесіз. Мынау әкем жүргізуші қызым, анау мына қазіргі айтып отырған ана қызымның несіне қосылмаймын мен. Ол әлгі еркекке шешені дорып арқалап үйіне тамақтасу міндеті емес оның, керек болса. Қазір әрқайсысында мәшине бар. Ол әйелдер үйтіп жүреміз, ойбай біз сөмке арқалап жүрміз деген ондай сөз болмайтын дүние. Есіңде болсын әкем, біздің қазақ еркек ол мал тапқыш, ал әйел соны ұқсату керек. Айналайын қызым, сөйтіп дамылма. Көрермен, қарама қарсы отырған менің сияқты адам елі шешен ғой енді. Бірақ ондайды мынау қайтып келген қыз жаман дегеннің өзі қайдан шықты? Баяғыда біздің заманымызда, енді мен қазір мен 70-ге келіп қалған ақсақалмын, қызы қайтып келген үйдің әке шешесі тойға бара алмай қалатын әуелі, өлімге бара алмайтын. Мен мынаның қызы қайтып келген өз мынау сондай дейтін, көрдіңіздер ма? Ал енді ол басқа бір тақырып шығар, енді бір күні онда айтшы қызым, мынаның қызым. Ал аға, қазіршы, қазіргі жағдайды айтыңызшы, жалпы қазіргі кезде қайтып келген қыз қандай? Қазіргі жағдай деген енді оны жағдайды адам басқарады, ешқандай жағдай басқармайды ешкімді. Сіздің ойыңызша қайтып келген қыз қандай аға? Немене қандай дейсің? Қайтып келген қыз қандай? Қыз жақсы ма дейді ғой? Жақсы ма, жаман ба? Анаға телевизор бастыса дегеннен бастысаңдар сендер естімейсің, қайталашы әкім, міне мен. Аха, қайтып келген қыз жаман ба, жақсы ма аға? Осындай сауал қойып отырмын сізге. Естімеді ғой. Естімеген сияқты, байланысымыз үзіліп кеткен сияқты.
Рахмет көрермен хабарласқаныңызға. Енді ханшайым апа айтыңызшы, жалпы Айгерім ханым дұрыс айтып отыр ма? Жалпы жаңағы шыдамау керек деп жатырмыз, е? Ол қайтып келгенде тұрған не бар мысалы? Әйел адам бәріне көніп жүру керек па сонда? Оның да өзінің өмірі бар, е? Оның да ата-анасы бағып, қағып, аялап қызым деп өсірді мысалы. Енді қыздардың... Yeah, жалпы, қараңызшы, өзі өмір дегеннің өзі адамға бірақ рет беріледі. Сол қыздардың өзінің өмірі, мынау табиғаттан, шариғатта да болсын, мынау отбасын құрып, өмірге ұрпаға келіп, сол ұрпақты тәрбиелеу, соны басты міндеті дейсіз. Өзің жүрген ортасына қарай еңбек ету деген. Қыздардың қайтып келем, мен төркілмен қайтып кетем деген ой еш уақытта ойында болмау керек. Мынау қазіргі жастарға да менің немерелерім ғой енді. Тұрмысқа шықтым, мен сол басқа отбасына барам, сонда өмір сүрем дегенде өзінің анау жүрегінің түбіне түйіп қою керек. Мен осы барған жеріме сіңуім керек, қандай қиындық болса да соған шыдауым керек, сол осы жарыменен өмір сүріп, бақытты болуым керек деп. Сондай мақсатты қойсағаны, ол өзінің ойлаған арманына жетеді. Мен кетіп қалам. Қазіргі жастар екі сөздің біріне келсе, мен кетем, өзім өмір сүре аламын. Өзім үйім бар, мен әкешіме кетіп қалам. Мен әкешім қайтадан мені қабылдайды деген ой көп. Ханшайым апа, қазір жалғастырамыз осы әңгімемізді. Бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен, тыңдап алайықшы. Саламатсыз ба, сіз тікелей эфирдесіз көрермен? Ал, құрметті жетісу телеарнасы, бұл бағанағы аспалдаулық бектеріндегі, бұл жолы мен өз ойымды емес, ең алдымен мына бір маңызды дерек айтып отыр. Бүгін осы Талдықорғанда егер есіп отырса, мен өзімнің әкемнің туған ағасының жұбайының несі, сіңілісі қайтыс болды. Соған байланысты көңіл айтып жеткенге отыр. Осы Талдықорғанда бүгін ғана ауруханада. Сол бағана айтыс болған кейін толық тұрғандықтан айта алмадым, айып қоймаңыздар. Содан кейін ол кісіде осы өле-өлгенше өте нағыз инабатты кісі болған еді, нағыз Майра деген кісі. Өзі менің жеңгемнің туған сіңілісі, жатқан жері Фердаус Елік жәннатта топырағы құрқа болсын деп өткен отыр. Сіздердің де ауыздарыңыздан осы бір иманды болсын деген сөзді естігім келіп, соңында мынандай сұрақ қойғым келіп отыр алдымен. Құрметті апа, сіздің ойыңызша жалпы қазіргі кезде міне мына ақсақал атамыздың айтқан сөзімен қоссам, жалпы салт дәстүрлер жоғалмас үшін адамзатты осылай мына отбасылық құндылықтарды мектеп жасынан бастап үйреткен дұрыс деп ойлайсыз ба? Оқулықтарды. Рахмет көрермен хабарласқаныңызға. Сақталу үшін мектептерін үйреткен, мектептен қалыптастырған өте дұрыс. Мектепте тек қана тәрбие сағатында ғана емес, мынау әдебиет сабақтарында, тарих сабақтарында, басқа сабақтарда да отбасы туралы байланыстыра айтып, баланың санасына сіңіре берсе, отбасы қандай болу керек, қыздар қалай болу керек, өзінің өмірін қалай сақтау керек, отбасына қайтып барам, ертең мен өзімнің әкешіме кетіп қалам деген пікір болмау керек деген сияқты. Енді апа, бұны мектеп қалыптастыру керек. Мектеп бағдарламасынан емес, жалпы өмірден. Иә, бала жаңағы кішкентай кезінен бастап бойына сіңіру керек сияқты, иә? Бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен, тыңдап алсақ, саламатсыз ба, сіз тікелей эфирдесіз? Мына жүріп атқан қайтып келген қыз жаман деген нені көріп отырмын мен, Маңғыстаудамын. Ана жас адамның айтып отқаны ол дұрыс емес. Бұл деген енді ата заманнан келе жатқан дәстүр ғой. Ата бабамыздың сөзін мына заман өзгерді деп сырт тастауға болмайды. Бұл мақал мәтелдердің үтіріне дейін, тошқысына дейін айырып дұрыс айтып кеткен. Қайтып келген қыз жаман қалай қыз жаман болады? Ол қайтып келген қыз деген осы уақытта заман өзгерді деп отыр. Ол бұрынғы салт дәстүрмен ұзатылады, өзінің тиісті жеріне беріледі. Қазір қиындық көруі мүмкін. Ана үлкен кісі дұрыс айтып отыр, төзу керек шама келсе. Кейін ол ата мен ананың сүйегіне сын болады. Иә. Сондықтан ол өзінің барған жерінде абыройлы болады. А бірақ ана мен анау атамыздың мақалдарына не аха, көрермен, енді қараңызшы, бір сұрақ қояйын сізге. Жалпы ата-анам деп, ата-бабам деп, жаңағы жұрттың пікірін мен санасып, өз өмірін құрбан ету керек па сонда қыз? Жоқ, құрбан ету керек қой енді, ол құрбан, ол басқа мағынада айтылған ғой. Сендер қазіргі заман, мүмкін сендер қазіргі заман орта ғой.
Оны дұрыс түсіну керек дейсіз ғой. Жастаға дұрыс бағыт беріп отқан жоқ. Ол анау әуелден келатқан сөзі шалдардың үлкендердің жастарға насихаттап кеткен. Рахмет. Қыздардың не ойнап кетті? Ой, мына апам дұрыс айтып отыр екен. Қайтып келу керек деп соған ол жерге санасына құйылып қалады. Рахмет көрермен хабарласқаныңызға. Жалпы әйгерім ханым, көрермендеріміз дұрыс түсінбей жатқан сияқты. Дәл қазір біздің әңгімемізге тұздық болатын бір сюжет көріп алайық, одан кейін хабарымызды жалғастырамыз. Халқымызда қайтып келген қыз жаман деген сөз бар. Иә, қазақта қыз тәрбиесіне ертеден мән берген. Ата-бабаларымыз сөзінің некелі әйелі тұрмақ, жесірінде қаңғытпаған, кіндігінен тараған балалары тұрмақ, жетімінде жылатпаған. Бүгінде мұның бәріне өткеннің ертегісі секілді қараймыз. Қазірде қайтып келген қыз жайлы естісек, етіміз үйреніп кеткендей. Өкінішке орай, келін ретінде аттаған болсақ та, қара көздеріміздің барлығы бірдей бақытты ғұмыр кешіп жатқан жоқ. Әйел отбасында қандай зорлық көрсе де төзуге әзір. Солай бола тұра, шаңырағының қадырын қашырған орынсыз жанжалға көбіне әйелдердің өзін кінәлап жатады. Алайда ол кезінде бетінен қақпай еркелетіп өсірген бір әулеттің қызы болғанын естен шығарып жатамыз. Ал мәпелеп жеткізген қыздарына мұндай әрекет таныту ата-ана үшін өте ауыр. Шаңырақтың шайқалмауы үшін тек қана әйел емес, ер адам да жауапты болуы қажет. Үйдегі тәрбие ер адамның өзінен басталады. Отағасы отбасылық құндылықтарды тиісті деңгейде сақтағанда ғана құрған отауы орталы болмақ. Ардақ тағайын хабарымызды одан әрі жалғастырсақ, бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен. Тыңдап аламыз. Саламатсыз ба? Жақсы мәкім, амасындар ма? Саламатсыз ба? Мұна бағдарламаларың күшті бағдарлама болып тұр әкім. Рахмет. Анау, қайтып келген қыз жаман ба, жақсы ма деп сұрақ қойып отырсыз. Қайтып келген қыз емес, соның кешесі жаман. Не себепті? Қыздарын бәрін жаман деп айтпаймын. Неге десеңіз, осы заманда қазір қыздар, күйеуден қайтып келіп жатқан қыздар, жетім балалар көбейіп кетті. Бәрі кешесінің тәрбиесінен болып жатыр. Қоғамда біз осынғы баяғы тәрбиеден айырылып қалдық та қоғамда осыған жол беріп алдық әкім. Қыз балалардың бәрі жақсы, шешесі жаман бәрінен. Шешеден баланы тәрбие, қыз баланы тәрбие, ұят деген болған баяғыда. Біздің заманымызда ұят болады, ұят деген сөз болады. А қазір ұятсыз кім білмейді? Қыз балалар білмейді, ана шешелер білмейді олардың. Ана баласына сол ұят деген сөзді айтуға ауыздары бармайды. Білмеймін, күнкөрістің жағдайымен кетіп жатыр ма, аналары жаман солардың. А қыздардың өзі жаман емес әкім. Рахмет көрермен, қай жақтан хабарласып отырсыз? Алакөл ауданынан әкім. Есіміңіз кім? Иә. Есіміңіз? Менің бір келінім болды, ал ол. Тыңдап отырмыз ата, есіміңіз қалай? Есім Тәсібек деген болады, шықап. Келін алдым. Иә. Бір жылдан кейін келді, шеше салып кетті. Не себепті? Себеп жоқ соған. Түк ешқандай себеп жоқ. Не асы жоқ шешесі, не бұсы жоқ. Мен ұялдым соған. Себебін айту керек қой, ұрыс керіс болса, балам мен екеуінің арасындағы, енді ұрысты біз көргеніміз жоқ, бірге отырмыз ғой, бәрін бір үйде отырамыз. Ешқандай үкіметін жасап жүрді бәрі. Сонда күнде, бірақ жылтыр жүрді, күнде үйіне кетеді талдықорынға. Көрермен, сізде қызыңыз бар ма? Тұрмысқа шыққан ба? Оны қалай тәрбиелейсіз сіз? Менің үш қызым бар, үшеуінде. Тұрмыста? Үлкен қызым Алматыда тұрады, одан кейінгі қызым Жамбылда тұрады, Таразда. Құдайға шүкір, бәріне, барлық жерге айбаттап тұрмысқа шығарды. Мен қыздарымды жаман тәрбиелеген жоқ, шешесі бір жанын болды. Ата, сіз қыздарыңыздың өміріне араласасыз ба? Қыздардың өміріне мен араласпаймын, шешесі араласады. Рахмет хабарласқаныңызға. Енді жаңа сюжеттен көрдік,
жалпы осы қайтып келген қыз жаман деп жатырмыз, е, барлығы сайып келгенде жаңағы отбасындағы тәрбиеге келеді, е? Жалпы тәрбие талбесіктен деп жатамыз. Үйде тәрбие дұрыс болмаса, үлкейген кезде де жаңағы қыз бала болсын, ұл бала болсын, тәрбиесі дұрыс болмайды. Келісесіздер ме? Жалпы енді мен өзім жаңа айтып отыр ғой, мен сонымен жалпы былай айтқым келген болатын. Мүмкін дұрыс түсінбеген шығарсыз. Мен негізі біз әйел затының нәзік екенін ұмытпайық деп отырмын. Әйел затының нәзік екенін сонымен қатар ол толысатын, сабырлықтың да бір шегі болатынын естен шығармауымыз керек екенін мен соны айтқым келген. Жалпы жаңағыдай пакет көтере олай емес. Негізінен біз ең алғашқында соны түсіну керек. Жалпы сіз жаңа айтып отырсыз ғой, отбасына байланысты деп. Отбасындағы тәрбие алған қызға да байланысты емес, отбасындағы ер адамға да байланысты. Тек қана бәрін қыз балаға жүктеп қоюымыз дұрыс емес дейсіз ғой. Сол отбасында тәрбие алып отырған қыз бала ғана емес, сонымен қатар ер балаға да тікелей байланысты. Өйткені қыз бала ол үйінен анау кішкентайынан нәресте кезінен сол тұрмыс құрған жасқа дейін ол тәрбиесін алады, ол жеңгесінің де бәрін де тәрбиесін алады, анасын да тәрбиесін, әпкесінің, ағасын, барлығын тәрбиесін алады, ол шектеулікті біледі. Бірақ үйге барғаннан кейін ол үйдің баласы мүмкін ерке бала шығар, иә, не болмаса ол да өзінің бір сол үйдің жалғыз баласы шығар. Сол кезде, осы кезде сол еркек адам, яғни ер бала өзінің де тәрбиесі дұрыс болу керек. Біріншіден қыз баланы сыйлау керек екен, қыз баланың маңыздылығы екен, маңызды, яғни ертең ол ана, менің балаларымның анасы, мен осы балаларымның анасын мен осылай сыйлауым керекпін дегеннен кейін ғана, білмеймін, мен мүмкін қазіргі уақыт басқаша болып өзгеретін шығар. Бірақ біз осыны ұмытып кетеміз. Рахмет, әйгерім ханым. Бізге хабарласқан тағы бір көрерменіміз бар екен. Тікелей эфирге қосайықшы. Саламатсыз ба? Иә, саламатсыз ба? Тыңда. Программаларым жақсы программа екен. Қайтып келген қаз деген тақырыпта. Енді бұл қазіргі жағдайда еліміз көлемінен мына қайтып келген ажырасу деген өте күрделі екенін айтып жатқан нәрсе екен. Дұрыс айтып отырсыз. Дұрыс айтасыз. Біздің қазақ салтында қайтып келген қыз жаман, қайта шапқан жау жаман дейді. Бұрынғылардың сөзі. Мен де сол 80-ге таман келген қариямын. Бұл аталық сөз. Сонда бұл қайтып келгеннің себебі де әртүрлі болады ғой. Енді не қыз жақтан болады, не жігіт жақтан болады, не болмаса семья ішіндегі болымсыз кикілгінен болып тұратын нәрсе. Жалпы алғанда қайтып келген қыз жақсы болмайды. Мен де ұл ұстап, қыз ұстап отырмын, мен де келін түсіріп отырмын, қызды ұзатып отырмын. Бірақ енді осы менің балаларымның ішінде бұл секілді жағдай, құдайға шүкір, күні бүгінгі сәтте көрінген жоқ. Ойлайтын шығарсыздар, енді мынашал ұлы да ұзатқан қызы да бәрі жақсы екен, бір мақтаншақ салма деп. Бірақ олай емес, мен мақтанбаймын. Қоғамдық амалиет енді бұл шындығыс. Сондықтан мына программаларыңыз жақсы екен. Бұл жастар жөнінде осы программаны жалғап тұрыңыздар. Жастарға көп жақтан, жат жақтан тәрбие беріңіздер. Оларға қызғадағы жалпы болған базыға шығып кету деген ол оның ұрпағы бар, бала шағасы бар, әке шешесі бар, ата енесі бар. Әр жақтың жүрегін жаралау деген жақсы болмайды. Рахмет ата. Мына программаны жақсы жүргізіңіздер. Қызға болсын, ұлға болсын тәрбиені жақсы беріңіздер. Рахмет ата. Қай жақтан хабарласып отырсыз? Есіміңіз кім? Мен Қарасай ауданы Бекболат ауылы, атым Солтанхан, жасым 80-ге келді. Рахмет ата хабарласқаныңызға. Ардақты ағайын, дәл қазір бізде жарнама. Жарнамадан кейін біз хабарымызды жалғастыратын боламыз. Үнді халқы ғажайып киносымен ғана емес, медицинасымен де таңғалдырады. Назарларыңызға Гималай тауынан жиналған 34 емдік шөп пен минералдан жасалған Неопраш өнімін ұсынамыз. Бұл 5000 жылдық тарихы бар аюрведа ілімінің ең үздік туындысы. Үнді халқы оның рецептін 2000 жыл бойы сәтті пайдаланып келеді. Неопраш ағзаны сауықтырады және жасартады. Иммундық жүйе мен зат айналымын реттейді.
көңіл күймен күш қуатты арттырады. Инфаркт пен инсульттің қаупын төмендетеді. Неопраш өніміне дәл қазір тапсырыс беріңіз. 8-727-224-2240. Қазақстан бойынша жеткізу тегін. Өнім халал сертификатына ие. Қоңырау шалыңыз. 8-727-224-2240. Неопраш. Жастықтың құпиясын аш. Жолға жүгіріп шығуға, жолда ойнауға тыйым салынады. Елімізде жыл сайын жүздеген адам көлік астына түсіп, қаза табады. Соның ішінде балалар да бар. Жолда мұқият және сақ болыңыз. Жолда жүру ережелерін сақтаңыз. Бұл сіздің өміріңізді сақтайды. Ардақта ғайын біз тікелей эфирдеміз. Сыралғы хабарында бүгін қайтып келген қыз деген тақырыпта әңгіме өрбітіп отырмыз. Бізге хабарласыңыздар. Қоңырау қабылда болайықшы. Бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен. Саламатсыз ба, сіз тікелей эфирдесіз? Алло, қайырлы кеш. Сәлеметсіздер ме? Саламатсыз ба, Раушан апа? Ой, жатыр абатам қалғалай. Мен жерде ханшайым апай отыр менің. Мен сіңіліміз ғой, танып отырсыз ғой. Е. Мен қазір айтайын деп отырғаным. Жаңағы жердегі қалай деген, қайтып келген қыз жаман, қайтып шапқан жау жаман қазақтың мақалы бар. Сонан кейін мына жаңағы жерде бір ата ала көтен айтып отыр, шешесі жаман, шешесі жаман деп ондай әңгімені айтуға болмайды, ұят қой. Бір құмалақ бір қарын майды шертеді дейді, бүкіл аналар өйтіп бесіп айтуға болмайды. Оның жақсы мүмкін өзіне де байланысы шығар, мүмкін өзінің әйеліне байланысы шығар. Сонан кейін ханшайым апай, мен бұрын қатыңызды атай жатам. Мен сізге сұрақ қояйын деп едім. Мен ойлаймын, мына қазіргі кезде мынау теледидарда түріктің киносы, шетелдің кинолары барлығы жаулап алды да, мына нәрестелерімізді бұзып жатқан, аналарымызды жаңағы барлығын бұзып жатқан, солардың ғана дәстүріне қарай ауысып, солар бүлдіріп жатыр деп ойлаймын. Бірақ заман дейді, заман орнында адамның өзіне байланысты, адамдар мұнда бұзылып жатқан. Жаңағы жерде жаңағы келінің қызы қайтып келетіндей жағдай болса, оның аналары айту керек. Қазір сразу айтады ғой жаңағындай. Ой, қайтсаң қайтып кел. Ішіме сыйған бала сыртыма да сыяды деп жатады. Ішіме сыйған балам сыртыма да сыяды деп. Олай етпір күресу керек кішкене, мен ойлаймын. Енді өзімді келін ұстап, қыздар ұстап отырмын ғой. Жан жақтан ақылын айтып, сол күресуге тырысып, тіпті қаталдыққа дейін баруға болады. Енді оның ажырасып кеткендеріне мен, жаңағыда оның балалары бар, оның жетім қалады деген сияқты. Сондықтан да мен айтып кеттім ғой, ханшайым апай, осы мына неміздің бұзылып жатқанының барлығы осы кинолар, телеарна, жаңа интернет бұзып жатқан жоқ па? Назарларыңызға рахмет. Рахмет, Раушан апа. Ханшайым апа, жауап бере кетсеңіз, жалпы осы біздің жаңағы әртүрлі жаңағы проблемамыздың жаңағы кинолар бұзып жатқан жоқ па, әртүрлі сериалдар бұзып жатқан жоқ па деп Раушан апа сұрап жатыр сізден. Ол кинолар, әртүрлі сериалдар біздің жастарға кереметтей әсер етіп бұзып жатыр деудің өзі артықтау болады. Себебі ол сериалды біздің жастар түріктің жаңағы Кореяның сериалдарын мен толық солар көретіндігіне сенбеймін. Үлкендер көреді ғой адамдар. Көбінесе үлкен адамдар. Жастардың еліктейтіні қазір өздерінің қарайтын планшеттерінен, тағы басқалардан қарап, солардан көргендерін еліктейді. Әрі біздің заманда өздерінің бірге жүрген жолдастарына, достарына еліктейді. Одан кейін біз қазіргі заманда біздің заманымыз баяғы емес, қазір өзгеше, біз былайды өмір сүреміз, былайды өмір сүресің, деп жаңа аналардың тәрбиесі мықты болу керек. Ананың тәрбиесі қызға отбасынан басталғаны өте дұрыс ойына сіңіріп, соны қалыптастыру керек. Біздің қыздарымыздың өзі, жаңа алдында айттым ғой, тұрмыс құрам дегеннен өзінің ойына, сана сезіміне толық сіңіру керек. Мен тұрмыс құрғаннан кейін сол елге,
сол барған үйімді бақытты етемін деп, сол ел үшін еңбек етемін деп, солардың небір көрген қиындығымды шыдап, дұрыс емесі болса, дұрыс қайналдыруға тұрсамын. Сөзі көреп дейсіз ғой. Мұна ұлы алдыңғы тарихта өткен қазіргі кездегі тәрбиелі, тәжірибелі аналарға еліктеу керек. Мысалы, Зылиқа апамыз өмірде не қиындық көрмеген. Ол кісі жетім болып өсіп, жаңағы кішкентай күйінен бұзау бағып, сиыр сауып өскен, ал кейін тұрмысқа шыққанда өзінен 10 жас үлкен сол фермада жұмыс істейтін үлкендеу кісіге шықты. Кейінде ағайымызды көзіміз көргенде, бірақ та сол кісінің үлкендігіне қарамай, ол кісінің отбасындағы қиындыққа қарамай, Зылиқа апамыз өзі істеп жүрген жұмысының қиындығына қарамай, барлық қиындыққа шыдап өмірде өзінің арманына жетті. Дұрыс айтасыз, ханшайым апа, енді айтыңызшы, жалпы қазіргі кезде ішіме сыйған бала сыртыма да сияды деп атыр. Жалпы бұл сөз дұрыс айтылған ба? Бұл сөзді мен қазір көріп те жүрмін, естіп те жүрмін. Біздің аналарымыз, біз қатарлар бар, біздің кейінгілер бар, 50-дің 60-тың ішіндегі аналар қыздарға дұрыс бағыт бермейді. Сен ол үйде ұрыс шықты ма, енең ұрысты ма, үйге кел, күйеуің ұрысты ма, үйге қайтып келші, сон мен сөйлесейін олармен деп бағыт беріп отырады. Сен қайтып кел, мен сөйлесем олармен. Тіпті қиындап бара жатса, мен шыдамай бара жатырмын мыналардың сөзіне, үйдегі жұмыстың қиындығына дейтін қыздар бар. Үйге қайтып кел деп бағыт беретін аналар көп. Сол аналар қызға дұрыс бағыт беріп, сен ондай аздаған қиындық. Қазір кезде баяғыда түскен келіндер сиыр сауатын, қой бағатын, тезек теріп от жағатын, су таситын алыстан. Қазіргі келіндерге, кәлінгі біздің қыздарымызға ондай қиындықтың бірі жоқ. Бірақ аздаған қиындық шықса, болды, мен кетем үйіме. Керек жоқ, мен мұндайға шыдамаймын. Мен тамақ жасамаймын күнде-күнде. Мен мына қонақты күтпеймін дейтін қыздарды кездестірдім. Сонда сіздің айтпағыңыз анасына қарап қызын ал дейсіз ғой. Қыздың қайтып келуі барған жерінде енесімен, туған тұрысқандармен дұрыс байланыста болмауы, тура шешесіне байланысты екені рас. Рахмет апа, рахмет апа. Ата айтып жатыр ғой, шешесі дұрыс. Шешесі дұрыс бағыт берсе, сол жерге шыда, қандай қиындық болса да. Бір-екі жылда бала туасың шыда кер деп үйрету керек. Рахмет апа, дәл қазір кезекті бейне сюжетке берейікші. Экранға назар аударыңыздар. Мам, мен шаршадым, болды ажырасам. Осы сен шаршадым деген сөзді айтудан шаршаған жоқсың ба? Не болды осы жолы? Не, ұрды ма? Жоқ. Ішік келді ма? Жоқ. Әлде қыздармен ұстап алдың ба? Жоқ. Онда неге шешеңнің үйіне келе бересің сен, а? Ұрқет жоғал! Қайтып келген қыз жаман, қайта шапқан жау жаман демей ме? Ал қазір ол таным ескі заман қалдығындай бағаланып барады. Содан болар неке бұзуды ар ұятына сын деп білген ата-бабаларымыздың ұрпағы қит етсе ажырасуды әдетке айналдырған. Мүмкін бұл ауыр жағдайға себепкер ата-ананың балаға деген шектен тыс махаббаты шығар. Қазақ қыз тәрбиесіне аса мән берген. Себебі қыз бала халқымыздың шырайы, ұлтымыздың ұяты саналады. Қызды қырық үйден тыю деген сөздің өзінде үлкен мағына жатыр. Бұрындары қыздың қайтып келуі әулет үшін өліммен тең болған. Бірақ бүгінде ішіме сыйған қыз сыртыма да сыяды деп, қазіргі кейбір аналарымыздың ұранына айналып бара жатқандай. Болды, мен шаршадым. Бекамен ажырасам, прям сил нету, осы үйде қалам. Вообще сен бұл үйде қонақсың, а менің қонақ күтетін настроением жоқ. Так что давай, қай-қай. Балдай батып судайсың. Иә, бұл жас келіндерге үлкендердің тарапынан айтылатын өсиет. Әрине, отбасы болған соң ыдыс аяқ сылдырамай тұрмайды. Бірақ болмашы ұрыс керіске бола қасиетті некені аяқ асты ету дұрыс шешім емес. Еті сенікі, сүйегі менікі деген ұстаныммен ұзатылған қыз келін болып түскен ортасына сіңісіп, қандай жағдай болса да әулетінің сүйегіне таңба салмас болар. Ардақты ағайын, біз хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен. Тыңдап алайық. Саламатсыз ба? Сіз тікелей эфирдесіз. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Менің есім Раушан Бекболат, Алматы қаласынан. Жақсы. Мына көтеріп отырған бағдарламаларыңызға өте көріп қуанып отырмыз. Қазіргі
заманда өте керекті мәселе болып жатыр. Мен осы кеше ғана бір жақсы ой келіп еді осы туралы. Мен мына қызды үйінде отбасында тәрбиелеген уақытта, қызым, сен ертеңгі күні барасың, сен сол үйді бақытты қыласың, сен шешеңді ойлама, сенің ойлайтының отбасын, сол семьяны бақытты қылу деп жас күннен қыздың санасына құю керек деп ойлаймын. А біздерде қазір қытайда келіншек болып келеді, келгеннен кейін мен бауырыма баруым керек, әкеме баруым керек, шешеме баруым керек, әкем туған күні ананы әперуім керек, мынаны алып беруім керек деген мәселені көп қозғайды. Одан кейін үйіне бармаса, сен мені отбасымды ойламадың, сен өзіңнің отбасыңды ойладың деген осындай түсініксіздер өте көп болып жатыр. Сол себептен де мен көпшілікке айтар едім, отбасымызда қызымызға тәрбие берген кезде менің әкем өзіміздің қарындасымызды ұзатқан кезде айтқан, қызым, бізден кеттің, сол отбасына жеттің, елден сол үйдің қызысың деп бір мағыналы сөздер айтқан еді. Мен осыда көрген сіздерді қуанып отырмын. Жаңағы айтып отқандай, анасына байланысты, ол ақиқат анасына байланысты. Жаңа айтып өтті ғой, 50-60-қа дейін. Шыннан да қарап отырсаңыз, мен көп ажырасқандардан сұраймын, 90% енесін кінәлайды, 90% ер балалардан сұрайды, не үшін ажырастың деген кезде, енем үй деді, олай деді, енем бұлай деді деген әңгіме. Көрермен, енді сізге бір сұрақ қойсам, жалпы келінді қабылдамайтын отбасылар да болып жатады. Жақтырмай жатады, иә? Бұндай жағдайда не істеу керек сонда? Ондай жағдайда барлығына шыдау керек. Өйткені келін болып барды ма, шыдаса, жаңағы айтады ғой, сабыр түбі сар алтын дейді. Сабырлы болсаң, шырасаң, жаңа бір күні біреуге сұрақ қойыпты, сен сабырлы бол дейсің, електен су алам ба депті, аласың депті. Сабырлы болса, електен су ағып кетеді, қалай алам дегенде айтқан екен. Құста күт, үстің күні електен мұз қатады, күнді су алып шығасың деген. Көрермен, рахмет хабарласқаныңызға. Енді Әйгерім ханым, айтыңызшы, шыдау керек деп жатырмыз, иә? Мысалы, жаңағы келіннің қабылдамайтын отбасылар бар, иә? Жаңа көрерменімізге сұрақ қойып кеттім осындай. Ондай жағдайда не істеу керек? Енді қазіргі уақытта, мысалы, енді бұрынғы мен салыстырады, бұрын мысалы аттастырып қойған, бір-бірін танып барып, құдай жекжат болып жататын, енді қазіргі таңда енді барлығы бірден танысып, бір-бірін ұнатып, жаңағы ерлі-зайыпты бір-бірлерін ұнатып, сөйтіп отбасын құрады. Жалпы енді жақтыртпаған жағдайда, мен айтар едім, егер де ол семьяда ол келінді жақтыртпай жатса, негізі ол кішкене ол келін сол отбасыға қарата мүмкін бағыт жасау керек шығар. Енді ол бірден мен жақтыртпады деп кетіп қалғанда дұрыс емес. Және өзінің сол семьяға, сол отбасыға қарата жаңағыдай өзінің көңілін 100% аудару керек. Жақсы, аударып көрді дерік, одан да түк нәтиже шықпаса? Аударып көрген, енді ол мысалы қазіргі қыздарды ақымақ деп айта беруімізге болмашы, ол жаңағыдай жағып көреді, иә? Жаңағы енді болмай жатса амалы кету ғана қалады. Мысалы жаңа айтылып отыр ғой, мысалы бақытты болам емес, бақытты қылам деп баруым керек деген көп жағдай соңғы сөз айтылады. Мен негізі ол сөзбен 100% келіспеймін. Негізінші бақытты қылады емес, бақытты болам деп те бару керек қой әйел заты, мысалы қыз бала. Рахмет, Әйгерім ханым, сөзіңіз аузыңызда. Бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен. Бүгін көрермендеріміз ерекше белсенділік танытып жатыр. Саламатсыз ба, сіз тікелей эфирдесіз. Қайырлы кеш, амансыздар ма? Саламатсыз ба? Шара қаласын қорқып тұрмын сіздерге. Тыңдап отырмыз. Өте жақсы, өзекті мәселе қозғап отырсыздар. Жаңа айтып отыр ғой, ана кісі үлкен кісі, мен сыйған бала сыртыма да сияды деп. Бірақ негізі сол қыз ішіне сыймағаннан кейін сыртқа шыққанда. Тыңдап отырмыз, айта беріңіз көрермен. Бірақ негізі қазір үшін мәнді жаңа осыдан алдын қоңырау шалған кісі де жақсы айтып кетті. Барлығы сезіп енесін жаманды айтты. Оның да қатысы бар. Бірақ екі жас ортадағы көпір болғаннан кейін ыстыққа да суыққа да кішкене төзу керек. Бірақ мынау біздер жастардың емес өзіміздің ата ананың дәрежесін ойлап кетеміз де, олар жас талшық қой, талшық сияқты жас. Оларға қолдау берсек кішкене, қолдау көрсетіп жүрсек бүйтіп, сол кезде бәрі жақсы болады дейсіз ғой.
Рахмет хабарласқаныңызға, көрермен. Енді жаңа сайт отсығы, 100% жаңында ұнатпаса не істеуге болады деп. Негізінен енді былай қарап отырсаңыз, мысалы, әйел заты, ол қыз бала, ол үйге барғаннан кейін ол ер азаматына сеніп барады. Дұрыс па? Ол ер азаматы оны жақсы көріп тұр. Сондықтан да ол ер азаматы үшін, ер азаматына ұнаса болды, өзінің жолдасына ұнаса, өзінің жаңында күйеуіне ұнап тұрса болған. Жақсы, жақсы дейік жаңа, жолдасына ұнайды, я, мысалы. Ал ата-енеге қалай жағу керек? Мысалы, жақпай жатса, жаңа отағасы да оның әкешесін, мысалы, сөзін сөйлеп тұрса, я, мысалы. Ондай жағдайда қыздың бір ғана амалы кету ғана қалады ғой, я. Дәл қазір жалғастыратын боламыз, біз телефон қабылдап алайықшы. Саламатсыз ба? Сіз тікелей эфирдесіз, көрермен. Тыңдап отырмыз сізді. Программа маған дұрыс айтып сіздер. Бағана ана ведущий айтады ғой, қайтып келген қыз жақсы ма, жаман ба дейді. Соны ведущий неужели білмейді? Ол жаман, конечно. Біз соған таңғалып отырмыз. Сұрағыңыз бар ма, көрермен? Алло? Тыңдап отырмыз сізді. Сауалыңыз бар ма сіздің? Мен бұған қосарым, қайтып келген қыз жаман әрине. Ол үшін әрі атана, екі жақтында атанасы, арған жердің атанасы, анасы ақылды болу керек, шешесі де ақылды болу керек. Қайтып келмеу кетірсіру керек, бала бақытты болу үшін. Екі жақтың атанасы да дейді ғой. Дұрыс айтасыз, рахмет көрермен хабарласып жатқаныңызға. Біздің хабардың да аяқталуына бірер минуттар қалыпты. Қорытындылайық хабарды. Ханшайым апа, өзіңізден бастасақ. Отбасының сол тұрақты болу үшін, қыздардың қайтып келмеу үшін, жас отбасының бұзылмау үшін ата-аналар, әсіресе екі жақтың анасы да бір-бірімен береке бірлікте болып, жақсы тәрбие жұмыстарын жүргізу керек. Қыздың жаңа отбасында алған тәрбиесі түскен жеріндегі келін енесіне қарайды, енесі дұрыс тәрбие жүргізсе, дұрыс бағыт берсе, оны жастар қабылдайды. Ал енді жастар мынау түсінбеді, мынау сүйпейді екен, бүйтпейді екен деп, енесі оны күйеуіне жамандап жаңағы түскен келінді. Одан атасына жамандап, айналасы көрші көлеміне сөйтіп жамандап жатса, келіннің жастың көңілі қалатынында сөз жоқ. Сондықтан мен ата енемен не істесем де, бұл кісілер түсінбейді екен деген ойда қалыптасы мүмкін. Сондықтан жаңа ата-анасы берген жақсы тәрбиені түскен жеріндегі енесі, атасы жалғастыру керек. Жаңағы келінде жас қыздарымызда барған жеріндегі қателігі болса, оны бірте-бірте түзеледі ол. Бәрі бірден бола салмайды ғой апа. Қандай адуынды ене болса да, мынау әнігін мен сөйтіп дұрыс істемеп едім, мына келінім ақылы бар екен, мынаны жөндеп түзетіп жіберді. Ал қыздар оны ұшықтырмай жаңа келіндірі, соны жаймалауға, соны білдірмеуге тұрысу керек. Шыдау керек дейсі ғой, бір сөзбен айтқанда. Шыдап, сабырлық сақтап, өзінің ақылына, біліміне салғастыру керек. Мысалы, біздің шетелден оқыған қыздарымыз қанша білімді болғанымен, отбасына келгенде өздерінің ой санасының сондай сәйкес келмейтіндігін көрсетеді. Маған оның керегіне мен үйтпейм деген ойға түсетті, мен кетіп қалам дейді. Сондықтан біздің келін болып түскен қыздарымыз өздерінің болашағын, болашақ баласын қалай өсетіндігін, баланы толық отбасында өсірейін, мен ұлыма, қызыма толық өз мәнінде тәрбие берейін, мынандай жақсы заманда мен жалғыз кетіп, жалғыз қызымды, ұлымды тәрбиелемейін, сол үшін мен жолдасыммен жақсы қарым-қатынаста, рахмет ханшайым апа, ата-енеммен жақсы қарым-қатынаста олайын деген ойды сана сезіміне сіңіру керек. Рахмет апа, рахмет. Өзінің білімін, біліктілігін соған жұмсау керек. Рахмет. Бір екі ауыз сөзбен, Айгерім ханым, сіздің сөзіңізбен хабарымызды аяқтаймыз. Жалпы біз әрқашанда, енді барлығы айтып отыр, қазақпыз, салт-дәстүрді ұмытпауымыз керек біз деп отыр. Сонымен қатар мен тағы да айтамын, әйел затының нәзік екен біз ешқашанда естен шығармауымыз керек. Біз оларға психологиялық жағынан да өте көмек көрсетіп отыру керек. Ата да, ене де, жолдасы да, ол үйде жүрген қайын әпкесі де, қайын сіңілісі де, сол кісінің барлығы сол үйге түскен, жаңадан түскен келіннің жағдайын ойлау керек, қолдау білдіру керек. Сол кезде ол
қолдау білдіргеннен кейін де бұндай ажырасу жағдай болмайды. Ал егер де тіпті сондай шыдамдылықтан асып кетіп бара жатқан жағдай болса, қазіргі таңда, қазіргі уақытта, егер де ол әйел заты өзінің тұлға ретінде дәлелдей алатындай болса, әрине ол өзі сондай таңдау жасайды. Өмір сүре алады. Иә, өмір сүре алады. Және де тағы да бір айтатыным, мысалы жаңа айтып отыр ғой, аналардың несіне қарата жаңағыдай айтып отыр ғой, сыртыма ішіме сыйған қыз сыртыма да сияды деген сияқты. Мен біз сонымен қатар ұмытпауымыз керек, біз ана екенімізді, қандай ана болмаса ол сөйтіп айтады. Рахмет сіздерге, бүгін келіп студиямызға келіп осындай әдемі әсерлі әңгіме құрғандарыңызға алғыс білдіремін сіздерге. Ардақты ағайын, осымен біздің хабар өз мәресіне жетті. Мен өздеріңізбен ертеңге дейін қоштасамын, сау болыңыздар.